Ostan төрт жыл бұрын өңірімізде сарлатып үй салу жобасы қолға алынған болатын. Қазір аталмыш бастаманың маңыздылығы күн санап артып келеді. Себебі бұл жоба тұрғындардың экономикасын арттырып, әлеуметтік жағдайын көтеруге сеп болады. Бүгінде игі шара жалғасып келеді. Мәселен, Тұрар Рысқұл ауданы Әбжаппар ауылында жергілікті жұрт баспанаға мұқтаж отбасыға үй сыйлады. Қуанышты сәтті ауыл ардагерлері де бөлісіп, жастар ісін жоғары бағалап, өз батасын берді. Осы бір жақсы игілікті істеп жатқан мына ел жұрттарымызға, бала шағаларымызға күш қуат бере көр. Осында шаңырақтағы қуанышта әрбір шаңырақта бола берсін. Аллаху акбар. Қуанышты жиын осылайша үлкендердің ақпатасымен ашылды. Бұл баспана соңғы 2 жылда Әбжаппар ауылында асарлатып соғылған 15-ші үй. Асар бұл біздің рухани мұрамыз, ата бабаларымыздан жеткен Birlikten ıntımaktın және bağırmalıktın jarkın körünüsü. Barşanızga osu igi iske üles kosup, kolda kursetkenderizgen için alısımdı bildiremin. Jana üyde ırıs bereke ornap, şanırak qasında tek şattık ben bağıt ornasın. Konus kuttu bolsın. Аудан атқамінерлерінің сөзінше, тұрғын үймен қамту бағытында былтыр 100 отбасы кезекшілік бойынша үйлі болған. Биыл мұндай қуанышқа 80 отбасы бөлінген екен. Ал жыл соңына дейін тағы 60 шаңырақтың кілті өз иелеріне табысталады деп күтілуде. Бүгінгі қуанышты сәтте ауыл азаматына су жаңа үйдің кілтімен бірге қосымша қажетті техникалар да берілді. Баспананы салуға атсалысқан жандардың басым бөлігі жаңа қоныс иесінің достары. Құрдастарының құтты қонысқа жайғасқанына олар да дән риза. Бұл Әбжаппар деген шағын ғана кішкентай ауыл, бізде тау етегіндегі. Өзі үйімшіл ауыл, бұл бірінші асар емес. Бұған дейін де осында тағы да үйлер салынған, осы асар болып, ауыл болып. Сол дәстүрмен, сол әдетпен тағы да биыл бір отбасыға әкімшіліктің көмегімен баспаналы болып жатыр. Бауырымыз қазақтың сөзі бұл асар деген елді бірлікке, ынтымаққа жұмылдыратын нәрсе ғой. Келе жатқан кейінгі жастарға бір-біріне сондай сеп боп баспана салып беруге үндейтін нәрсе. Қалай десек те, асар елді бірлікке үндейтін бірегей жоба. Оның құндылығы да маңыздылығы да аса жоғары. Гүлзат Сидуллағызы, Жәнібек Базылбеков, Айқын Ақпарат.